Қайырлы кеш, көзқарақты көрермен, облыстың басты арнасында түйткілді мәселе бойынша туындаған сан түрлі сауалға жауап іздеп, көрермендерін шынайы ақпараттандыратын ақпараттық сағат хабары. Тізгінде әдеттегідей мен Амангелді Атабайұлы. Бүгінгі студия спикерлерімен таныс болыңыздар. Жақсылықов Алмас Жақсылықұлы, Ақтөбе облысы бойынша Астана ауданы әкімінің орынбасары, және Абдрахманова Гүлжайнар Асанғалиқызы, Ақтөбе облысы бойынша экология департаментінің бас маманы, мемлекеттік экологиялық инспектор. Қайырлы кеш, қош келдіңіздер. Саламатсыз ба? Сұхбатқа дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Ендеше сіздерге сәттілік. Алдымен, қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Өздеріңіз спикерлердің лауазымынан аңғарғаныңыздай, бүгін біз қаланың тазалығына қатысты эфирді көтергелі отырмыз. Ендеше өз сауалдарыңыз болса, Астана ауданы әкімдігіне қатысты және экологиялық департаментке қойылатын сауалдарыңыз болса, міндетті түрде 22 11 55 телефон номеріне қоңырау шалуларыңызға әбден болады. Қала коды 7132. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Біздің көрермендерімізден қоңырау келіп түскенше, алғашқы сауалды мен қоя берейін. 2022 жылды қорытындылап бітірдік, 2023 жылға қарай қадам бастық. Міне алғашқы айы, сіздерде қандай жұмыс жасалып жатыр? Алғашқы сөз, Алмас мырза, сіздің өзіңізде. Енді санитарлық тазалық жұмыстары деп айтатын болсақ, бұл бірнеше ретімен бөлінеді. Мысалы, ол қатты тұрмыстық қалдықтарды шығару, күнделікті көше тазалығы, және стихиялық шыққан қоқыстарды шығарып полигонға жеткізу. Осы жұмыстар болып істейді. Қазіргі таңда енді санитарлық тазалық жұмыстары, ол өзіңіз білгендей, жыл бойы атқарылатын жұмыстар. Енді қыс мезгіліне байланысты біз қазір тротуарлардың қарын тазалау, жаңағы мұздан тазалау, аялдамаларды тазалау, сондай жұмыстарды атқарып жатырмыз. Өзі ретімен, кезенімен сол жұмыстар күнделікті атқарылып жатыр. 22 жылға келетін болсақ, енді біздерде 21, 22, 23 жылға кезінде 21 жылға конкурстық рәсімдер ойнатылған болатын. Сол кезде мердігерлер анықталды. Қазір біздерде 21 жыл, 22 жыл және міне қосымша биылғы 23 жылға сол мердігерлермен жұмыс жасап бастадық. Біздерде Астана ауданы бойынша 7 участкі және 7 мердігер өз жұмыстарын күнделікті атқарады. Көше тазалығына қатысты мәселелерге байланысты. Мына сквер, парк, көше, тағы да басқа осы санитарлық тазалық жұмыстарды атқаруға байланысты. Біздерде бұл жерде бір айта кететін зат, күнделікті қазіргі таңда 150-ге жуық адам күнделікті таңертең сағат 6-дан бастап жұмысқа шығады. Ары қарай енді екі кезеңге бөліп жұмыс атқарады. Бірінші смена, екінші смена деген бар. Бірінші кезекте таңғы 6-дан бастап жұмыс жасайды. Одан кейін екінші кезек сағат 9-дан кете 10-ға таман шығады. Олар уже кейінгі уақытқа дейін сағат 7-8-ге дейін жұмыстарын атқара береді. Ары қарай өздер кезеңі бар. Бөлініп қойған жаңа 146 адам деп айтып тұрмын. Біздерде кем дегенде осы жұмыстарға 20-дан астам жуық техника тартылған. Ол өздеріңіз көріп тұрғандай мини-тракторлар, үлкен тракторлар көше тазалайды. Осы техникалармен покрушик, самосвал деген техника, тегіш техникалары да бар атқаратын. Сондықтан енді осындай күнделікті жұмыстарымызды атқарып жатырмыз. Қазіргі таңда енді жаңа сауалнамада көрсеткен қатты тұрмыстық қалдықтарды шығару бойынша, Астана ауданы бойынша біздерде екі компания бар. Ол компания Clean City және компания Neo Plus. Clean City компаниясы қазіргі таңда мына авиагородоктан бастап Алия Молдагуловаға дейін толық осы аймақты алып жатыр. Аумақ Астана ауданы бойынша осы аумақты алып жатыр. Алия Молдагуловадан бастап промзонаға қарай мына Шанхай тұрғын үй қалашығы сол жаққа қарай толық біздерде Neo Plus компаниясы қызмет көрсетеді қатты тұрмыстық қалдықтардан шығаруға. Енді ол жұмыстарды да күнделікті кестеге сәйкес, мысалы айтатын болсақ, біздерде көп қабатты тұрғын үйлердің контейнер алаңдарын кестеге сәйкес күнделікті алынуға тиісті. Ал жеке секторды ол өздерінің кестелі бар, күндері бар, тұрғындар білет,
барлығын құлақтандырылған, ескертілген. Сондықтан осы кестеге сәйкес олар өздерінің қоқыстарын шығарып отырады, соны алып кетумен айналысады. Аталмыш екі мердігер компаниялардың жұмысына мониторинг жұмыстары қаншалықты жиі өткізіледі? Күнделікті. Себебі біздерде айттым ғой жаңағыдай жеті участкіге бөлінген деп, біздің Астана ауданы аумағында осы жеті маманға бекітілген. Ол мамандар біздерде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі бар. Бізге бекітілген қазіргі таңда санитарлық тазалық жұмыстары және қатты тұрмыстық қалдықтарды шығару мен осы бөлім айналысады, жұмыстарын атқарады. Сол жерде біздерде осы жұмыстарға әр учаскеге бекітілген маман ең бірінші күнделікті осы мониторинг жүргізіп отырады. Ол жерде қатты тұрмыстық қалдықтарын уақытылы шығарылуы. Екінші мәселе ірі көлемдегі қоқыстар сол контейнер алаңдарында болдырмау мақсатында жұмыстарды кестеге сәйкес атқару. Осы жұмыстарды күнделікті айналысамыз, мониторинг жүргіземіз. Жақсы. Гүлжанар ханым, келесі сауалды сізге қойғым келіп отыр. Экология департаментіне қатысты. Жалпы коммуналдық қалдықтар деп, біз қандай түсіну қалдықтарын түсінеміз? Қалай түсіндіріледі ол? Қалдықтар ол үй шаруашылығына аралас қалдықтар, және онымен қоса қағаз, картондар, пластиктер, сосын электр, электрондық жабдықтар, аккумуляторлар, осы сияқты қалдықтарды біздер коммуналдық қалдықтарға жатқызамыз. Олардың барлығын енді белгілі бір контейнерге салатын кезде бөліп-бөліп міндетті түрде салу керек болады. Міндетті түрде бөліп жинау керек. Біздер қазіргі экологиялық кодексте білесіздер, ол өздеріңіз 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап экологиялық кодекс өз күшіне енді. Сол экологиялық кодекске сәйкес қазір осы қалдықтар бөлек жинау керек. Ол кемінде 2 фракциядан. Ол бірінші құрғақ фракциясы және ылғалды фракциясы бол. Ол құрғақ фракциясына жататындар олар әйнек, пластиктер, қағаз, картондар жатады. Ал ылғалды фракциясына ол жаңағы тамақтың қалдықтары, органикалық қалдықтар, тағысын сол сияқты қалдықтарды біздер бөліп жинау қажетпіз. Жалпы біздің өңірімізде әлі тіркелген жоқ, дегенмен еліміздегі өзге облыстарда мынадай факторлар тіркеліп жатыр. Мына жаңа жылдан кейін арнайы шыршалар болады ғой, мейлі ол жасанды болсын, мейлі табиғи шырша, осылардың барлығын кәдімгі қарапайым қоқыс салатын контейнердің жанына апарып тастап жатқан жағдайлар жиі кездесіп жатады. Бұл негізі білуімше ережеге мүлдем сәйкес келмейді, себебі ондай ірі көлемдегі, мысалы біздің күнделікті тұрмыстан шығатын орындықтар болсын, мейлі қандай да бір столдар, не болмаса диван жиһаздар болса, олар белгілі бір контейнердің жанына қойылмайды. Оларда арнайы көлікті шақыртып алып тұрып, полигонға апарып тасталуы керек. Осыны түсіндіріп кетейікші ең алдымен. Егер сонда жағдай тіркеліп жатса, біздің өңір тұрғындары кімдерге хабарласа алады ең алдымен? Ондай жағдайларға, заң бұзушылықтарға куә болған жағдайда, біздің қазір тұрғындар ең бастысы оны дәлелді түрде фотоларын, видеоларын түсіріп, кімдер тастап жатыр, қандай тұлғалар тастап жатыр, соның дәлелді құжаттары керек. Енді суретке түсіру арқылы, видеокамера арқылы, және де 102-ні теру қажет. Сол 102-ні теру арқылы жаңа жергілікті полиция өкілдерін шақыртып, соларға тіркету керек. Егер де полиция өкілдерінің құзырында болған жағдайда, ол кісілер әкімшілік жауапкершілікке міндетті түрде тартатын болады. Егер де 102-ге тіркелген құжат материалдар экология департаментіне келіп түсетін жағдайда, экология департаменті әрі қарай өзінің құзыреті шегінде қарап, әкімшілік жауапкершілікке тартатын болады міндетті түрде. Ең бастысы 102-ге хабарласу керек тұрғындарға. 102-ге хабарласып, міндетті түрде арыз шағымын дәлелдемелер арқылы түсіру керек, сол кезде қаралатын болады. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Және келесі сауалды қайтадан өзіңізге қойғым келіп отыр. Себебі коммуналдық осыны бір қалдықтарға қатысты талаптар бізде экологиялық заңнамада белгіленген бе негізі? Міндетті түрде, жаңағы айтып өткенде, Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінде именно коммуналдық қалдықтар мен коммуналдық қалдықтарды басқару ерекшеліктері ол 27-ші тарауда көзделген, және коммуналдық қалдықтарға қойылатын талаптар 365-ші бапта көзделген. Бұл бапта жаңа коммуналдық қалдықтар дегеніміз не,
оған қандай қалдықтар жатады. Сонымен қатар жаңағы қоршаған ортаны қорғау саласындағы уәкілетті органдарға қойылатын талаптар бар. Оның ішінде жергілікті өкілді органдарға қойылатын талаптар бар, және жергілікті атқарушы органдарға қойылатын талаптар көзделген. Міндетті түрде ол талаптар бар. Соған сәйкес енді бізде жаңағы 365-ші баптың, осы экологиялық кодексінің 365-ші бабының жаңа екінші тармағында қоршаған ортаны қорғау саласындағы уәкілетті органдардың талабында ол осы коммуналдық қалдықтарға қатысты қағидаларды бекіту көзделген. Ол қағидалар міндетті түрде бар. Сол талаптарға қазір сәйкес келу керек барлығы. Ал қалдықтарды бөлек жинау қалай жүзеге асырылып жатыр? Енді қазір бөлек жинау енді қазір жергілікті атқарушы органдардың ақпараттарына сәйкес ол тек қана Ақтөбе қаласында ғана орталықтарында ғана бар, қазір қарастырылған бөлек жинау. Өздеріңіз енді білесіздер ғой қалада контейнерлер. Енді кейбір жерлерде аз болып қалады, кейбір жерлерде көп. Сол көбінесе енді осы қалада ғана бөлек жинау қарастырылған орталықтарында деп айтуға болады. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Алмас мырза, айтыңызшы, қазіргі кезде Астана ауданы бойынша арнайы қоқыстарды тастайтын жәшіктер жеткілікті ме? Және оларды бақылауға алып тұратын камералардың орнатылуы бойынша нендей жұмыстар жүзеге асырылды және алдағы уақытта асырылады? Қазіргі таңда Астана ауданы бойынша 374 контейнер алаңы бар. Енді ол жерде біздер толық қазіргі таңда ол контейнер алаңдар Астана ауданы әкімдігінің меншігінде. Енді толық дегенде 374-тің 325-і ғана. Ол қалғандар ол жеке контейнер алаңдар болып есептеледі, және оны жерде орналасқан контейнерлерді де сол иелеріне тиісті. Осы біздерде қазіргі таңда контейнерлер стандартты контейнер және евро контейнерлерге бөлінеді. Толық санын айтатын болсақ, 2849 контейнердің 1374-і ол евро, және стандарттық контейнерлері 1475. Қазіргі таңда түгендеу жұмыстары жүргізілді. Контейнер жетіспеушілігінен проблемалық мәселелер жоқ. Былтырғы кездерде, әрине, ол үлкен проблемалық мәселелер болған, бірақ осы 2 жыл былтыр, биыл евро контейнерлер берудің нәтижесінде былтыр 442 евро контейнер алған болатынбыз. Биыл 520 евро контейнер алып, барлығын контейнер алаңдарына орнатып, қазіргі таңда контейнер жетіспеушілігі деген мәселе шешілді. Әрине, ол жұмысты біз ары қарай жалғастырамыз. 23 жылға қазіргі таңда 1000 евро контейнерге тапсырыс берген болатынбыз. Қазіргі таңда бізге бөлініп тұрған қаржыға сәйкес 520 евро контейнер алуға конкурс жариялануда. Ары қарай осы жұмыстарды жалғастырып қоя беретін боламыз. Енді бір затты біз ескеруіміз керекпіз. Не нәрсе? Контейнер алаңдарды Clean City деген компания былтыр осы бір жыл болды міне қызметін атқарып жатқанына. Былтыр қаңтар айында келіп өзі қызметтеріне кіріскен болатын. Олар келген кезде техникалары жаңа, барлық техникалары евро контейнерлерге арналған. Сол себептен біздер ең бірінші мақсатта 442 евро контейнерді солардың алаңдарына қойдық. Биылғы жылда сол жұмыстарды жалғастырып, солардың мына авиагородоктан Молдогуловаға дейін толық евро контейнерлерге бәрін ауыстырып садық. Осы қызмет ететін компанияға сәйкес. Және биылғы жылы біздер мына 400 евро контейнерді Neo Plus компаниясынан да аумағына қойдық. Тағы бір ескеретін зат, біздер осы контейнерлерді қоярдың алдында біз осы қоқыс шығаратын компаниялармен бірлесіп жұмыс жасаймыз. Себебі ол контейнер қою жұмыстары ол бір бөлек. Ал оларды алып кету, қызмет жасау, арнайы техника соған сәйкес келу керек. Сол себептен қазіргі таңда біздер тағы қосымша келіссөздер жүргізіп отырық. Соның нәтижесінде Neo Plus компаниясы келесі жылы, осы биыл ағымдағы жылы біздерге 2 жаңа қоқыс шығаратын машина алуға инвестициялық жоба қойып болды. Алуға уәдесін беріп отыр, және
қосымша үш жаннан тиегіш стандарттық контейнерлерге қызмет ететін көлікті осы евро контейнерлерге қайттан ауыстырып осында жұмыстарын атқарамыз дейді. Ол енді ол да біраз шығын, себебі көп заттарды ауыстыру керек болады құрылғыдан, ол көліктің құрылғысына. Сол кезде біздер ойлаймыз, біраз жұмыстарды ары қалай атқарамыз және бірте-бірте ары қарай жұмыстарымызды атқарып мына стандарттық контейнерлерден толық құтыламыз. Себебі қазіргі таңда жаңадан шығып жатырған көліктерде евро контейнерлерге арналған. Міне, соңғы үлгідегі келіп жатырған көліктердің барлығы евро контейнерлерге арналған. Сондықтан біздің мақсатымыз қазіргі таңда бірте-бірте стандарттық контейнерлерден құтылу. Ал осы 520 стандарттық контейнеріміз әлі де болса бар ғой. Сол контейнерлерді ары қарай пайдалана беру, соның ішінен іріктеп алып, ары қарай толықтыру мәселесінде жүргізе береміз. Мысалы, 520 контейнер біздерде қазір шыққан аумақтардан төменгі басқа жоспарлаған учаскелерімізге өзі қосымша қоя береміз. Біздерде осы биылғы жылдың күні кешеге дейін, кеше 8 контейнер апарып, осы біздерде складта тұрған жерден 8 контейнер істен шықты, әртүрлі жағдайға байланысты, тозуына байланысты істен шықты, апарып сол өзімізде қоймада тұрған 8 контейнерді апарып толықтырып қойдық. Сонда енді жағдайларымыз болады. Бұл күнделікті атқарылып отырған тұрмыстық жұмыстарымыз. Енді осының алдында сауал болды. Үлкен көлемді қоқыстар бойынша. Әрине, практикалық тұрғыда сіздер білесіз, жаңа айтып отырғанда 324 контейнер алаңы бар дедім ғой. Оның 250-ден астамы біздерде проблемалық болып есептеледі. Сол алаңдарға көптеген ірі көлемде габаритті емес қоқыс өте көп жиналады. Мысалы, цифрмен айтатын болсақ, былтырғы жылы біз жоспарлап 2800 тонна шығарамыз деп жоспар болған болатын. Бірақ алайда нәтижесінде біздер полигонға 4000 тонна шығардық. Көрдіңіз қанша есе өсіп кеткен. Олардың барлығы әрине ұсталған жағдайда ол әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бірақ алайда көптеген мәселе сол енді түнгі мезгілде сондай мезгілдерде шығарып тастайды осы контейнер алаңдарына. Енді осы мәселені алдын алу мақсатында былтыр осы жұмыс басталған болатын, 100 камера орнату осы контейнер алаңдарына және бақылап отыру. Бөлінген қаржыға сәйкес биыл да ол жұмыстар ары қарай жалғасын табады. Қазіргі таңда 100 камера орнатылды. Біз осы камера орнатқан кезде ең бірінші проблемалық участоктерді берген болатынбыз. Осы жұмыстар ары қарай жалғасын табады енді. Сонымен қазіргі таңда мониторинг камерамен де жүргізіп жатырмыз. Рахмет жауабыңызға. Бізге дәл қазір хабарласқан көрерменіміз бар екен, қоңырау қабылдайық. Алло, сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз бе? Бізді естіп тұрсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сауалыңызды қоя беріңіз, тікелей эфирдесіз. Естіп атам, керейізім. Так, мен қояйын деген жаңа сіз операторға айтып едім. Сауымды. Біздер Заречный бірде тұрамыз. Енді біз Алматы ауданы ғой. Айта беріңіз. Бізге енді осындай бізге мусор келіп жатыр қазір. Ковшпен келеді, анадай мусор емес. Бізде контейнер жоқ. Жаңа евро контейнер бірінші деп айтып жатсыңдар. Басқа қалада біз көріп жүрміз. Постоянно үйдің мына көшенің басында бір контейнер қояды. Қажетті. Бізде ондай контейнер түгіл ешкімде жоқ. Мусор алатын кезде бізде мына Заречный бір Октябрьден отында тұратын адамдармыз біздер. Пакетін басқандай анадай үлкендеу қашықтау берсе ішіне салып алмай кетеді. Вот соны ойлап тұрған неге бізге олай? Жақсы, түсінікті. Қымбатты көрермен, өзіңіздің толық мекен жайыңызды айтып жіберіңізші. Так, Заречная 1, Октябрьден 10-ші үйлер. Жақсы, рахмет сауалыңызға. Жақсы, қымбатты телекөрермен, рахмет сауалыңызға. Біз сіздің сауалыңыз бойынша тиісті
мердігер мекеменің өзіне хабарласып, сіздің ұсынысыңызды міндетті түрде жеткізетін боламыз. Және қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирде екенімізді тағы да бір мәрте естеріңізге сала кетейік. 22-11-55 телефон номері арнайы сіздер үшін қызмет етеді. Қала коды 71-32. Жаңағы біздің көрерменіміздің сауалы бойынша, енді сіздерде екі спикерде жауап бере алмайсыздар. Себебі Алматы ауданына қатысты қойылып отыр. Ал біздің спикерлеріміз Астана ауданы бойынша және экология департаменті бойынша келіп отыр. Дегенмен, сіздің сауалыңызды міндетті түрде жеткізетін боламыз. Жалпы келесі сауалды қойғым келіп отыр. Мына жерде сіз жаңа ақпаратты беріп өткен кезде, біреуінде контейнерлік алаң 374 деп айттыңыз, екіншісінде 324. Нақты осыны анықтап алайықшы, қайсысы? 374 контейнер алаңы ол толық Астана ауданы бойынша бар алаңдар. Соның 325-і ол Астана ауданы әкімдігінің меншігінде. Себебі білесіз, міне батыстағы көп алаңдар ол өзі сол жаңағы КСК кондоминиум қазіргі АСИ, ПТ соларға тиесілі. Кезінде үй салынған кезде салынды да құрылыс жобаға сәйкес өздері орналастырып, сол өздеріне өздері контейнер қойып, солардың иелігінде, солардың меншігінде. Қалған 325-і ол Асан ауданы әкімдігінің меншігінде. Көбісі осы контейнер алаңы, ол ортақ контейнер алаңдар. 325 білес микрорайондарды алсатын болсақ, бір контейнер алаңдарында 5, 6, 7, 10 үйге дейін орналасқан бір контейнер алаңына қызмет етеді бір контейнер алаң. Осы контейнер алаңдары осы аудандық меншікте қазіргі таңда. Ал басқа осындай тұрғын үйлер бар, олар өздерінің контейнер алаңдары бар, олар өздерінің меншігінде болады. Демек, жалпы саны 374. Демек, Астана ауданы бойынша дәл қазір қоқысқа қатысты ешқандай мәселе туындап тұрған жоқ. Барлық полигондары жеткілікті, жәшіктердің барлығы тиісті алаңына орнатылған, әрине, енді біздер тағы бір ескеретін зат, біздерде 21-ші жылы 62 контейнер алаңын жөндеуден өткізген болатынбыз. Былтыр біздер 93 контейнер алаңын жөндеуден өткіздік. Барлығы берілген қаражатқа сәйкес қой енді. Келес ағымдағы жылы біздер 140 контейнер алаңын толық жөндеуден өткізу деген жоспарымызда бар. Сосын жаңағы оның алдында айтып кеткендей контейнерлермен толық тұратын болсақ, біраз мәселе шешіледі деп ойлаймыз. Онда контейнер дефициті де, жаңағы жетіспеушілігі де, және контейнер алаңының санитарлық жаңағы жағдайы да біраз шешіліп қалады деп ойлаймыз. Рахмет. Дәл қазір хабарласқан көрерменіміздің сауалын тыңдайықшы. Алло, сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз бе? Біз естіп тұрсыз ба? Алло. Сауалыңызды қоя беріңіз. Алло, қосылдыңыз ба? Иә, қосылып тұрсыз. Неге жиіліп тұрсыз? Қымбатты телекөрермен, теледидардың даусын бәсеңдетіп, бізді телефон арқылы тыңдасаңыз. Алло. Естіп тұрмыз, естіп тұрмыз. Сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Бізді естіп тұрсыз ба? Тікелей эфирдесіз. Балдар, мына Беркімбаев көшесінде тұрамын. Содан мына қарды деген үйіп-үйіп жаңағы мына тұрғындар деген не машинаның жолына дейін үйген. Содан жүретін жол жоқ. Мен деген тәртен балам деген немере балам мектепке барады. Екі бағыттағы машина жүреді. Соның машина қағып көтеме деп қорқам. Тіптіна көршілер жолға дейін үйтіп саған ғой қарды. Ол қай уақыт алып кетеді ол? Алып кетеме вообще. Беркімбаев 14-ші үйде тұрамын мен, зейнеткермін. Беркімбаев көшесі ол қай ауданға қарасты? Москва ауданы отырсын. Астана ауданы Москва. Жақсы. Сауалыңызға рахмет. Дәл қазір біздің спикеріміз сізге жауап беретін болады. Беркімбаев 14 дейді. Қар бойынша. Осы қазіргі таңда сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әрине, қысқа мерзімді болғасын, тұрғындар ауласындағы тағы да басқа қарларды осы жол бойына жинап қою жұмыстарын жүргізді. Енді ары қарай қар шығару жұмыстарды жүргізетін болады. Қазіргі таңда осы мердігерлер осы жұмыстарға анықталу үстінде. Ары қарай жұмыстар атқарылады. Нақты қай уақытта шығарылатыны? Судың жаңағы су тасқынының алдын алу мақсатында осы жұмыстар жүргізіледі.
Енді біздің көрменіз айтып жатыр, көршім қардың барлығын үйіп тастапты деп. Егер қымбатты көрсе қарап отырған болсаңыз, енді зейнекер апамызға көмектесіп, өзіңіздің қарларыңызды өздеріңіз жинап жүрсеңіздер. Келесі сауалды Гүлжанар ханым сіздің өзіңізге қойғым келіп тұр. Жалпы бізде контейнердегі қоқыстардың барлығы бізде қоқыс полигонына апарып тасталады. Ол үшін арнайы заңдастырылған, арнайы бөлінген қоқыс полигондар бар. Қазір қанша қоқыс полигоны жұмыс істеп тұр? Қазір енді біздің облысымызда коммуналдық қалдықтарға арналған ол 5 ауданда ғана бар полигондар. Ол біріншіден жаңа Ақтөбе қаласында бар. Одан кейін Шалқар, Храмтау, Мәртөк. Ой, кешірерсіздер, Шалқар, Храмтау, сосын Кеңкеақ. Осыларда 5 коммуналдық қалдықтарға арналған полигондар бар. Енді қазіргі жергілікті атқарушы органдардың мәліметтеріне сәйкес, енді алдағы уақытта, қазіргі таңдағы енді бұл районның балансына беріліп жатырған 3 полигон бар. Ол Мәртөк ауданы бойынша, сосын Қараөкелді және Қобда. Осы 3 ауданды бойынша ол қазір барлық жаңағы жобалық сметалық құжаттамаларын бәрі жасалып, мемлекеттік экологиялық сараптамасынан өтіп, қазіргі таңда сол енді ауданның балансына берілуде. Осы 3 аудан бойынша, келесі қалған аудандар бойынша ол жаңа құжаттар, оның ішінде жаңа Бадамша мен Шұбарқұдық кентіндегі бұл бұған енді құжаттамалар әзірленген. Қазіргі жағдайда ол мемлекеттік экологиялық сараптамаға жолданған. Қалған аудандар, мына Ойыл, Ырғыз, Комсомол, тағысын сол сияқты, олардың енді жасалу үстінде жаңағы жобалық сметалық құжаттары. Одан кейін ол жобасы жасалынғаннан кейін әрі қарай мемлекеттік экологиялық сараптамаға өтетін болады. Енді облысымыз бойынша алдағы уақытта осынау қоқыс полигондарының санын арттыру жоспарда бар ма? Және ең алдымен қай аудандарда салына бастайды бұл қоқыс полигондар? Енді жаңа айтып кеткенде ол алдағы уақытта жоспарланып отырған ол жаңағы Ойыл, Ырғыз, Комсомол деп айтып отыр. Осы аудандарда әрі қарай енді қазіргі енді балансына беріліп отырған ол жаңағы Мәртөк, Қобда және Қараөкелді. Байғанин ауданына жатады Қараөкелді. Осыларда әрине әрі қарай оны жергілікті атқару, ол жағы осы экологиялық кодекстің талаптарына сәйкес, ол жергілікті атқарушы органдардың осы коммуналдық қалдықтарды басқару кезінде, саясатты жүзеге асыру кезінде бұл талаптардың бәрі осы жаңағы жергілікті атқарушы органдардың құзырында міндетінен. Ал контейнерлік алаң, жаңа біз Алмасаға екеміз айтып өткен, осы экологиялық заңнама бойынша қандай талаптарға сәйкес болуы керек? Қандай алаң болып есептеледі? Контейнерлік алаң деген ол арнайы, ол контейнерлік алаңға арнайы жер бөліну керек. Ол жерге жаңағы мамандандырылған көліктің жаңағы тасуға арналған жолы, кірме жолы дейді ғой. Солардың бәрі қарастырылған болу керек. Сондай жол. Экологиялық талаптарда қазір осылай. Ал мамандандырылған ұйымдарға қандай талаптар қойылады? Мамандандырылған ұйымдар енді біздер қазір экологиялық кодексте бұл ең бастысы осы қауіпсіз емес қалдықтарды жүзеге асыратын кезде, яғни ол тасымалдау кезінде сұрыптау, жинау осы жұмысын басталарында және аяқталатын кезінде міндетті түрде қоршаған ортаны қорғау уәкілетті органына хабардар ету керек. Бұл жаңағы рұқсат және хабардар ету, Қазақстан Республикасының рұқсат және хабардар ету заңы бар ғой. Сол заңына сәйкес, соған сәйкестендіріп, мына жаңағы қоршаған ортаны қорғау саласындағы уәкілетті органға хабардар ету керек. Міндетті түрде ең бастысында сол жұмысты бастамас бұрын және сол жұмысты бастап, әрі қарай сол жұмысты аяқтағаннан кейін міндетті түрде хабардар ету керек. Осындай ол хабардар етіп болып, сол уәкілетті органнан тиісті талонды алғаннан кейін ғана ол әрі қарай жұмысын жүргізе алады. Ал қоқыс полигонын бір орыннан екінші орынға қарай ауыстыру, ол негізі қанша күндік, не болмаса қанша уақыттық
жұмыс процесі болып есептеледі. Себебі бізде енді қазір қыс мезгілі болғандықтан ба редакциямызға өте жиі келіп түсіп жатпайды. Дегенмен жаз бола қалса, мына жаңа қоныстағы тұрғындардан жиі бізге хат хабарламары келіп түсіп жатады. Жаңа қоныстың аржағындағы полигон, қоқыс полигоны, соның орнын ауыстыру туралы. Себебі қазір сақырлаған сарайыздың арқасымен ұлпағардың астында жатқандықтан ба ондай бір жағымсыз иістердің шығуы туындамай жатыр-ау деймін. Қыс бола қалса, сол жерде жиі қоқыстардың өртеніп кетуі туындап жатады. Ол полигонды бір орыннан екінші орынға қарай ауыстыруға бола ма? Оны бір күнде ол шешілетін жұмыс емес. Манағыдай жоғарыда айтып кеткендей, ол ең бірінші рекультивация жасалу керек, жою керек, оған үлкен проект керек болады, жоба керек болады. Одан кейін ол жер, жаңағы жергілікті атқарушы органдармен ол жер белгіленгеннен кейін, мысалы осы коммуналдық қалдықтарға арналған жер осы болады дегеннен кейін, ол міндетті түрде ең біріншісінде оның жаңағы жобалық құжаттамалары қажет болады. Мемлекеттік экологиялық сараптамадан өтеді. Одан кейін барып, оған және сонымен қатар оған үлкен қаражат қажет етеді. Жалпы қаламыздағы осынау қаланың тазалығын сақтап тұратын мына сіздер мемлекеттік органдар тек бірнеше ғана орган бар. Сіздердің барлықтарыңыз енді қаланың тазалығын қамтамасыз етіп отырғанмен тұрғындардың әрбір тұрғынның жеке қам қарекетіне жауап бере алмайсыздар. Себебі кез келген тұрғын қалаған жеріне қоқыс тастап кетуі мүмкін. Міне қаладағы қоқыстың пайда болуының да басты себебі осы. Біз Ақтөбе халқының тұрғындары қаламызды таза ұстау кезінде мәдениет тарапынан бір төмендік жіберіп жатқан жоқпыз ба? Халықтың мәдениеті төмендеп жатқан жоқ па? Енді қазіргі таңда бір зат ескеру керек. Енді барлық үкімет тарапынан біздер құзырлы орган ретінде тұрғындардың жақсы өмір сүруіне бүкіл барлық жағдайды жасауымыз керекпіз. Ең бірінші біздің өзіміздің тарапымыздан сол керек жарақ, жаңа контейнер алаңдары деп атырық, контейнерлі жәшіктері деп атырық, қажетті заттармен қамтамасыз етуіміз керекпіз. Әрине енді әртүрлі жағдайлар бар. Жаңа қоқыс тастау мәселесінде қазіргі таңда бір үлкен проблемалық мәселе ол стихиялық қоқыстар. Ана сыртқа безберекетсіз тастап кеткен қоқыстар. Олар өте көп. Биылдың жылдың өзінде біздер экологиялық департаменті ғарыш сапары деген бағдарламаға сәйкес біздерге 56 нүкте анықтап берген болатын. Олардың барлығы сол қала аумағында. Көп деген жерлерде өзен жағалауында қоқыстар тастап кеткен. Мына тұрғын үй массивтер солардың айналасында көптеген осы құрылыс қалдықтары жатуына. Жаңа соның биылғы жылы сол 56-сын толық біз жойған болатынбыз. Олардың барлығы осы бір жылдың ішінде шыққан. Өзіңіз көріп жүргендей тұрғындар полигонға жеткізбей тек елді мекенін сыртына шығып, солардың барлығын төгіп кетіп жатыр. Мысалы, талдың арасында көп ол ғарыш сапарымен анықтап білмесе, біз экология департаментімен бірлесіп шыққан кезде, біз координатпен барамыз оны. Координатпен анықтап, сол жерге барамыз. Былай қарасаңыз, кейбір жерлерге барған кезде, біз біраз ойлайсын, көліктің өзі ол жерге қалай жеткен. Тастап кеткен кезде. Бірақ енді ол қоршаған ортаны өте ластап жатыр. Ол жерде химиялық мәселелер өте көп. Барлығы құрылыс қалдықтар. Біз бір учаскеден, мысалы, неше 20-30 жаңағы самосвал тек кеткен кездеріміз болды. Соның барлығын жинақтап сол жерге төге берген нәтижесінде. Енді осындай айналаны стихиялық қоқысқа айналдырмау керек. Ол енді тікелей мәдениетке әрине жатады. Мүмкін ол тұрғын сол көлікті жалдаған шығар. Оған ақшасын төлеген шығар полигонға жеткізуге. Оның ешқандай кінәсі жоқ шығар. Бірақ ол жүргізушінің кінәсі де болуы мүмкін. Полигонға жеткізбей, мысалы, Саздыдан полигонға дейін, Сазды тұрғын үй алқабынан полигонға дейін 25 шақырым. Ол да оңай емес, жаңағы барып төгу. Мүмкін ол бір шетке шығып, көптеген ол жақтың өзінен біз 25 нүкте анықтадық. Тек сол айналады. Сондықтан осындай жағдайлар орын алып жатады. Ол енді мәдениетсіздікке жатады. Тікелей де апарып тастауы мүмкін ғой тұлғалардың. Иә, осы жөнінде толықтырып өтейін. Біздерде жаңа енді айтып отыр, Қазақстан ғарыш сапары акционерлік қоғаммен бізде 2018 жылдан бері
осы экология министрлігі келісім шартқа отырған, бұл акционерлік қоғаммен, бұл ғарыштық түсірілім. Бұл ғарыштық түсірілім ол жаңағы сәуір айынан осы 42-ген аяғына дейін түсірілет. Себебі мына қыстың кездерінде кішкене қиындау болады, жаңағы ғарыштық түсірілім. Қардан көп еш нәрсе көрінбейді, сондықтан қар әбден ерігеннен кейін сол түсірілім басталады. Оның ақпаратын біздерге сол Қазақстан ғарыш сапары акционерлік қоғамы өзінің геопорталында беріп отырады. Сол ақпаратына сәйкес біздер сол қай жерлерде жаңағы рұқсат етілмеген жер учаскелеріне шығарылған қоқыстардың жаңағы жер учаскелеріне барамыз. Ақпарат түскен бойда сол геопорталға өзіміздің кіретін жаңағы логин паролімізді бәрімізге жаңағы біздерге департамент экологиясына бөлек және жергілікті атқарушы органдарына да ол бөлек берілген. Әр жаңа орган өзі кіріп қарай алады, қай жер екен анықтай алады. Енді жаңағы Алмас Шақсылықович айтып кеткендей, барып қарап келген кезде біздер енді өзіміз жаңа навигаторымызбен барып қараймыз. Барып қараған кезде ол жаңағы ғарыштық түсірілім ол кішкентай аумақ қылып бергенімен барып қараған кезде ол үлкен болып кетеді. Ол пока емес, ол ғарыштық түсірілімді бізге ұсынады. Қарыштық түсірілімі ол спутниктен ақпарат келіп түскеннен кейін ол жаңағы акционерлік қоғамының мамандары ол жұмыстанады. Ол жұмыстанып болғаннан кейін біздерге ұсынады. Біздер оны жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп ол жерге шығуымыз. Соның бәрі уақыт. Сөйтіп келген кезде, біз барып келген кезімізде уже ол жерде үлкен аумақты алып жатады. Кейбірінде отходтар сондай болып көрінеді. Демек ол жерлерге мүмкін күнде апарып жаңағы төгіп жатқан болар. Бір жерлерге апарып. Енді сол 2018 жылдан бері осы ақпаратын ұсынып келді. 2022 жылы бұл ақпарат, бұл енді айтып кететін және де бір жайт, бұл буферлік түсірілім 50 километрлік. Демек бұл аумаққа Ақтөбе қаласы мен Алға ауданының аумағы толық кіріп тұр. Сосын Мартук, Храмтау, сосын Қарғалы аудандарының бір 30-40% аумағы ғана кіреді бұл аумаққа. Сол осы аумақтарда осы 2022 жылы 249 жер учаскесінен осы заңсыз қалдықтардың жатқандығы анықталды. Оның енді жергілікті біз ол анықталғаннан кейін міндетті түрде жергілікті атқарушы органдарға ол жерді тазартуға біздер міндетті түрде тапсырма береміз. Жергілікті атқарушы органдары оны шығару жұмыстарымен және полигондарға апаруға жұмыстанады. Қазіргі таңда енді жергілікті атқарушы органдардың жаңағы мәліметіне сәйкес 221 жер учаскесі тазаланды. Қазір енді аудандардың кейбір жаңа сельский округтары дейді, ауылдық округтарында түсті ғой енді, басқа аудандардан да ол жерлердің кейбір жер учаскелері қазір заңдастырылды, әрі қарай енді сол жұмыстануда жергілікті атқарушы органдары. Қазіргі енді Астанадағы, енді қазір Астана ауданы болып тұрғаннан кейін айтып кетейін, осы тұста біздің жаңағы көне полигонымыз бар ғой, орны. Сол енді болса түсірілімдегі ең үлкен участокты алып тұр. Қазіргі таңда енді оның несі жаңағы жою жобалық жаңағы жобасы жасалынған ол бар. Енді әрі қарай оны жергілікті атқарушы органдары оны жұмыстану керек деп есептейміз. Қай уақытқа дейін шешілетіні сіздердің қолдарыңызда ешқандай ақпарат жоқ, сондықтан белгісіз. Ол қаржы бөлуіне байланысты деп алға тартуда. Бұрынғы полигон аумағы. Бұрынғы көне полигон аумағы. Сол түсірілім бойынша енді сол үлкен аумақты алып тұр. Енді қазір осы сәтті пайдаланып тағы да бір тұрғындарға ескертіп кеткім келеді. Бұл заң бұзушылыққа жол бермес үшін соны алдын алу мақсатында бізге тұрғындардан да өте көмек қажет болады. Егер де сондай заң бұзушылыққа жол берген тұлғаны сіз көрген жағдайда, сол заң бұзушылыққа сіз куәгер болған жағдайда, сіз міндетті түрде 102-ні теріп, жаңағы телефоныңызға міндетті түрде оның түсіріп, қандай автокөліктің төгіп баратқанын, сол туралы ақпаратты жинап, 102-ге жаңағы жолдасаңыз, болмаса осы экология департаментіне арыз түсіріңіз. Міндетті түрде оны жауапкершілікке тартатын боламыз. 102-ге хабарласқаннан кейін, бір ақпарат сұрап жіберейінші, 102-ге хабарласқаннан кейін міндетті түрде жергілікті сол ауданға қарайтын бізде полиция қызметкері келеді, және ары қарай мәселе сонымен шешіліп жатады. Ең алғашқы рет ескерту беріледі дейтін
жағдай бар ма бізде? Әлде бірден айыппұл салына ма? Егер заң бұзушылық анықталып, шынымен сол адам өзінің кінәсін мойындап тұрса, не болмаса, заң бұзушылықтың орын алып жатқандығы туралы хабарлаған адамда фото, видеолар болса, егер көрсетсе? Ол ескерту берілгенде қалай айтуға болады? Жаңағы Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексі бар ғой. Соған сәйкес әр жаңағы орган, ол жергілікті жаңағы полиция органы болсын, олардың да өздерінің қарайтын баптары бар ғой. Және экология департаментінде өзінің қарайтын баптары бар. Сол баптарына сәйкес егер де ол жаңағы ескерту көзделген жағдайда, және де оның ары қарай жаңағы құқық бұзушының жағдайын қарап ескереді. Соған қарап беріледі. А көп жағдайда ол енді штраф салынады, айыппұл салынады деп айтамын. Көп жағдайда ескертусіз бірден айыппұл арқалайды, иә? Иә, олай да болады, иә. Ол енді жаңағы көзделген баптың несіне қарай, егер де ескерту көрсетіліп тұрса, айыппұл көрсетіліп тұрса, сол жағына қарайды, иә. Жақсы, Гүлжанар ханым, рахмет. Бізге дәл қазір хабарласқан көрерменіміз бар. Сауалын тыңдайық. Алло, сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз, бізді естіп тұрсыз ба? А, да. Сауалыңызды қоя беріңіз, қайырлы кеш. Ассалаумалейкум. Мен мына Ақжар екіден хабарласып тұр едім. Иә, мынау бір 10-15 күнге жақын болды, біздің бұл сұрап отыр, келмей жатыр осы. Сол мәселе бойынша хабарласып тұрсыз, иә? Жақсы. Соны жайында білейін деп едім. 10-15 күн көлемінде. Жақсы, түсінікті, рахмет. Сауалыңызға. Ақжар, екі бойынша бұл бізде енді Алматы ауданы ғой. Біз өзіміздің әріптестерімізге ескертеміз. Бұл жағдайда енді орын алған болатын болса, біздерде бір зат түсіну керек. 109 деген қызмет бар. Осы мәселелерді сонда хабарласып, мәлімет ретінде берсе болады. Ескертіп, ол жерде жауабын береді. Енді қосымша өзіміздің әріптестерімізді де бұл жағдайды ескеретін боламыз. Енді әртүрлі жағдайларда болады. Енді әрине тұрғын үй массивтерді жаңағы айтқандай кестеге сәйкес алады. Өзі уақыттары бар. Және жаңағыдай күндері белгіленген. Өткенде білесіз, осындай жағдайлар біздерде Асан ауданы бойынша да орын алған болатын. Ол қаңтар айының мықты аяздарынан себебінен техниканың көбісі істен шықты. Сол кезде біз кестеден шығып кеттік. Ол кездерде біз мердігерлерді ескеріп, бірақ екі кезеңмен жұмыс атқарған болатынбыз. Күндізгі, түнгі деп. Осы кезеңмен жұмыс атқарып, нәтижесінде бір аптаның ішінде кейін қарай қалпына келтірдік. Тағы бір затты ескеру керек. Міне, үш күн жұмыс жасамаған нәтижесінде біздер біраз кестеге кіру үшін бір апта жұмыстану керек болды. Себебі біраз қоқыс жиналғанын көрдік. Және осы мердігер компаниялар екісі менімен жұмыстарын атқарды. Жұмысшыларына да біраз қиындықтар туындады. Кестеге сәйкес мердігер компаниялар жиналған қоқысты негізі күн сайын тасып тұруға міндетті ғой. Көп қабатты тұрғын үйлердің алаңдарынан күнделікті, ал жеке секторлардан ол өздерінің кестесі бар, аптасына екі рет. Аптасына екі рет. Аптасына екі рет алып тұрады. Өткендегі күні біздер мердігерлер ескерткен болатын. Себебі шыққан техника құрылғылар жұмыс жасамай істен шығып, ол қауіпсіздікке, жұмысшылардың қауіпсіздігіне, сол жұмыс жасап жатырған жүргізуші тағы да басқа жұмысшыларға қауіпсіздігіне көп әсер тигізетін болды. Сол себептен олар рұқсатын сұрап, сол аязды күндері жұмыстарын тоқтатқан болатын. Бірақ кейін бір аптаның ішінде осы кестеге келтірді. Жақсы, Алмас мырза, жауабыңызға рахмет. Қымбатты көрермен, сіз өз сауалыңызға жауап алдыңыз деген ойдамын. Біз енді бүгін спикер болып отырған экология департаментінің бас маманы және Астана ауданы әкімінің орынбасары дегенмен Алматы ауданына қатысты ешкім жоқ. Сондықтан сіз келесі апта сәрсенбі күні кешке өз сауалыңызды қоя аласыз. Сол күні біз Алматы ауданы әкімдігінен міндетті түрде бір адам шақыруға тырысатын боламыз. Дегенмен сіздің сауалыңызға бізде Астана ауданы әкімінің орынбасары Алмас мырза жауап берген болатын. Жақсы, енді қазіргі кезде мына
заңсыз полигондар деп айтып жатырмыз ғой. Мысалы, белгілі бір белгіленген полигондарға апарып тастамай, керісінше қоқысты кез келген жерге тастап, не болмаса белгілі бір жеке секторлардан шыққан қоқыстарды, енді жеке секторларда көбіне қадағалаулар тұрғын үйлерге қарағанда өте жай жүреді. Жаңа өзіңіз айтып жатқандай, аптасына екі рет қоқыс шығуы. Қоқыс шығып тұрады кестеге сәйкесе. Сондықтан біздің тұрғындар, егер қоқыс контейнерлері толып кетіп жатса, онда кез келген жерге апарып тастап кетіп жатуы мүмкін әбден. Бұл енді біз айтқанда жаңа мәдениеттің төмендігін көрсетіп жатыр. Осындай жағдайлар анықталып жатса, айыппұл көлемі қанша ақша төлеу керек айыппұлға сәйкес? Енді экология департаментіне арыз түскен жағдайда оны өзіміздің құзыреті шегінде қараймыз. Және Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне сәйкес оның баптары әртүрлі, баптарында санкциялар әртүрлі, енді жеке тұлғаға басқаша қаралады, заңды тұлғаға да басқаша қаралады. Сондықтан оны тап қазір осындай айыппұл салынады деп енді қазір дөп басып айта алмаймын, себебі ол бірінші тұлғаға байланысты. Енді ғарыш сапары деп, ғарыш сапары деп айтып қалдыңыз. Осы бір ғарыш сапары аясында мынадай бір қызық сауал қойғым келіп отыр. Қазіргі кезде мына заңсыз орналасқан қалдықтарды ғарыш сапарынсыз, көмегінсіз, одан бөлек басқа қалай анықтап жатырсыздар сіздер? Тұрғындардан өтініштер жиі келіп түсе ме сіздерге, арыз шағымдар деген сынды? Бұл жөнінде арыз шағымдар түскен жоқ. Біздерге сол өте қиындау болып тұр. Осы тек қана осы ғарыштық түсірілім негізінде ғана анықталып отыр. Енді біздер қазір 2021 жылы осы экология департаменті, жергілікті атқарушы органы және полиция департаменті арасында жоспар бар. Бұл рұқсат етілмеген жер учаскелеріне апарып тастаудың жолын кесу бойынша жоспар құрылды. Сол жоспарға сәйкес, сол жоспар әлі күнге дейін жасалынып жатыр. Сол бойынша жоспар бойынша жұмыстар әлі күнге дейін жалғасып жатыр. Енді бұл жоспардың ішінде жаңа рейдтік жұмыстар бар. Бұл рейдтік жұмыстарды біздер жаңа осы сәуір айы мен қазан ай арасында жүргізіп жүрміз. Жаңа жергілікті атқарушы органдары бар, экология департаменті және полиция өкілдерімен рейдтік жұмыстардың барысында енді қандай да бір осы заң бұзушылыққа жол берген жағдайда сол жаңа тұлғаны ұстау және де жаңағы әрі қарай болдырмау, соны алдын алу мақсатында осы жұмыстар жүргізілді. Рахмет, Гүлжанар ханым. Дәл қазір хабарласқан көрерменіміздің сауалын тыңдайықшы. Алло, сәлеметсіз бе? Жақсы, байланыс азырап кеткен екен. Ақпаратыңыз егер болса, ары қарай жалғастыра беруіңізге болады. Болмаса, алмастырса, алып қосарыңыз бар ма? Енді біздер жаңағы енді негізі жақсы нәтиже беретін ол ғарыш сапар. Рейдтік шаралар жүргіземіз, бірақ біз түсіну керек, маман саны шектеулі, тұрғын үй массивтері өте көлемді үлкен. Сондықтан ғарыш сапары мәліметі өте нақты. Және жаңағы айтып отырғанда біз координатпен шығамыз ғой. Сол кезде көп жерлерді анықтап білетін боламыз. Ол кезде. Қазіргі таңда ғарыш сапарының мәліметін алғаннан кейін біздер толыққанды уже экология департамент іс-шаралар жоспары бекітіледі. Сол жоспарға сәйкес біздер қазан айына дейін сол белгіленген орындарды толық жою біздің мақсатымыз. Сол жұмыстарды уже сол іс-шара жоспары аясында атқарамыз. Ары қарай болдырмау жағдайларын ұйымдастырамыз. Енді рейдтік шаралар дегенде мысалы батыс екі аумағында біз рейдтік шаралар біраз жүргізген болатынбыз. Себебі құрылыс компаниялар құрылыс салып жатады, тұрғын үйлер, пәтерлер өздерінің жаңағы жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатады. Оларға ыңғайлы сол тек жолдан асып өтіп ана далаға тағы да басқа жерге төгіп кету. Сондықтан осы рейдтік шараларды осы аумақтарда көбінесе жүргізіп отырамыз. Ал ғарыш сапары көмегімен осыған дейін қанша бір заңсыз кішігірім полигондар анықталып отыр? Жылына қанша полигон анықталады? Заңсыз қалдықтар орны?
жанага жоғарда айтып кеткендей, ол енді сіз көп көлемде деп отырсыз ба? Ол жоқ, жылына. Қанша? Жылына деген жылына әр түрлі енді 22-ші жыл жаңа айтып отырғандай 249 де. 2000 менің есімде қалған 2019 жылы бір 700-ден астам орын болды. Содан бері жайлап-жайлап азайып, міне осы 22-ші жылы 249 жер учаскесі. Осы бір аумақ қой, тек қана түсіретін осы 50 километр буферлік аумақ, сол аумақты сол 2018 жылдан бері түсіріп келе жатыр. Содан бері жаңа 2019 жылы 700-ден астам болды. Одан кейінгі жылдары 600-дей болды. Одан кейінгісі осы 200-дің үстінде анықталып отырды. Демек, нәтиже бар. Нәтиже болғанымен ең бастысы бұл себеп болмағаны жақсы. Жаңағы бұл арнайы жерлерге апарып тапсырғаны жақсы бұл тұлғалардың. Мысалы, болмай кемісе бізге ол өте жақсы болар еді. Бұл енді тұлғалардың өздерінің экологиялық сауаттылығы деп ойлаймын. Тап-таза жерге осындай қоқыстарды апарып төгіп тастау. Рахмет, құрметті спикерлер, бүгін енді бағдарламамызға келіп сүбелі сұхбат бергендеріңізге және біздің көрермендеріміздің көкейінде жүрген сауалдарға жауап бергендеріңізге ризашылығымызды білдіреміз. Біздің бағдарламамыз осымен аяқталды, қымбатты телекөрермендер. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын және өңіріміздегі соңғы өзекті жаңалықтардың барлығын біздің Telegram, YouTube арналарымыздан оқып қарай жүруді ұмытпаңыздар. Амандықта жүздескенше.